Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 2019 жылдан бастап, елімізде коммуналдық тарифтер төмендейді. Барлық тұтынушылар үшін үнемделген қаржы 4 миллиард теңге болмақ. Осы мәселе бойынша арнайы жиында айтылып, сондай-ақ өзге де мәселелер талқыланды. Тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі, табиғи монополияларды реттеу бәсекелестігі және тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитетінің Шымкент қаласы бойынша департаментінің басшысы Дархан Қайынбердиев 2019 жылы қаңтардың бірінен бастап барлық коммуналдық қызметтерге атап айтсақ, сумен, су бұру, газбен, электроэнергиясымен және жылу энергиясымен жабдықтау біршама пайызға төмендейтінін мәлімдеді. Бөліп айтатын болсақ, жылу энергиясы бойынша халық үшін 18,9% қатысып отырмыз. Бір шаршы метрге бөлген кезде 22% қатысып отырмыз. Заңды тұлғаларға 10% қатысып отырмыз. Жылу энергиясы бойынша сумен жабдықтау қызмет бойынша 10%, халық пен заңды тұлғалар үшін кәріз жүйесі бойынша канализация дейміз, оны тоже халық пен заңды тұлғаларға 10%, бірінші қаңтардан түсетін болады. Электроэнергиясы бойынша 6-8% түсіріп отырмыз. Газбен жабдықтау қызмет бойынша 6-8% түсіріп отырмыз. Осының бәрі қосқан кезде 4 миллиард ақша тұрғындар үшін үнемделетін ақша болады. Одан бөлек бізде 1 мамырға дейін 2019 жылға дейін есеп береді табиғи монополия субъектілері. 25 бағдарлама бойынша и тариф сметасы орындау бойынша. Сол нәтижелер бойынша орындалмаған жағдайда біз тарифті одан ары түсіруге осы жұмыс жалғасатын болады. Департамент басшысының айтуынша, жалпы тарифтердің төмендеуі 12 табиғи монополия субъектілерінің және қоғамдық маңызы бар нарық субъектілерін қамтып, тұтынушылар үшін үнемделген қаржы шамамен 4 миллиард теңге болады дейді. Бізде сатып алатын баға, оқыту баға деп отырмыз, бітірмей бағасы 24245 теңге. Бүгінгі күнге. Енді көбін айтасыз. Тасымалдау транспортировкасы 9028 теңге. Анау снабжественный натап береді, ол бізде 1816 теңге. Қазір біз бірінші қатардан бастап бітірмей баға 3.8% түсіп отыр. 24.23.317 түсіп отыр. 3.8% 1000 теңге түсіп отыр. Бағанағы тасымалдау тарифін біз айттым бағанда 1146 теңге түсіп отыр. Сол тарифі 9000 теңгеден 7.884 теңге түсіп отыр. 12.7% түсіп отыр. Сол несімен былай қарап тұрсаңыз, түсірген бағамыз бар, сол бағанағы неге 5-8%. Тілге тиек етсек, ағымдағы жылдың маусым айынан бастап Омега 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі төлем түбіртегіне құтқару қызметі үшін 80 теңге қосқан болатын. Тұтынушылардың наразылығын білдірген бұл қызметті қосу туралы арыз шағымдар департаментте қаралған. Аталмыш серіктестік тарапынан тұтынушылардың құқығын бұзатын заң бұзушылық белгілері анықталып, қараша айынан бастап төлем түбіртегінен құтқару қызметі түрін алып тастады. Нұрлан Пайызов, Ерғазы Байдиллаев, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.